Армысыздар, қадірменді көрермендер, Сетанта Қазақстан телеарнасында Сетанта Пролиг киберфутбол чемпионатына жалғасуда. Біз сіздермен кезекті турға келіп жеттік, және бұл 23-ші турда ашатын Артур Малинин мен Мүслім Сағымбаев, тиісінше Павлодар және Астана қалаларының киберфутболшылары. Пари Сен-Жермен бұл Артур Малинин, ал оның қарсыласы Севилья. Мүслім Сағымбаев. Мүслім Сағымбаев өткен турларда турнир кестесіндегі жағдайын біршама жақсартып алған ойыншылардың бірі. Қазір үздігіштікте. Сондай-ақ Артур Малинин де соңғы кездері жеңісті серия бастап жіберген. Малинин де турнир кестесінде кәдімгідей жоғары көтеріліп, дәл қазіргі сәтте бұл жігіт 9-шы орында. Соңғы 5 матчта Артур жеңілмеген болатын. Кіл жеңістермен аяқтаған, осының арқасында барынша ұпай жинады, және қазір жағдайы жақсы. Ал оның қарсыласының нәтижесін көрсеттік. Севилья және жалпы Мүслім Сағымбаев бұл чемпионатта жүлдегерлер қатарынан көрінуі міндетті спортшылардың бірі. Сонымен бұл ойын басталды. Пари Сен-Жермен Севилья нәтижелі матч болады деп сенеміз. Ал бұл матч барысында сіздер үшін қызмет жасайтын комментаторлар мен Ержан Кошкінбаев және әріптесім Петр Воликов. Добрый вечер, уважаемые любители киберфутбола. Телеканал Сетант Казахстан, как обычно, продолжает трансляцию киберфутбольного турнира под названием Сетанта Пролиг. И этот 23-й тур у нас открывает матч Артура Малинина и Мүслима Сагимбаева. Очень серьезных соперников на данный момент. Бен Арфа, здорово, Тимоти Виа практически один на один выходит и попадает в штангу. Серхио Рико снова в составе Мүслима Сагимбаева. Я напомню, что в прошлом туре Серхио Рико оказался на замене, но в этом туре Мүслим решил, что нужно голкиперу все-таки выходить в старте. Ну и отличное начало от Артура Малинина. Здорово Артур организовал атаку. Удар Тимоти Виа, лучшего бомбардира Пари Сен-Жермен и всего турнира. Удар оказался, пришелся в штангу. Снова Виа, снова выход один на один. Но здесь забивать уже нужно. Но снова Серхио Рико ногой буквально опорной тащит этот удар. Два момента Артур Малинин уже не реализовывает. Ну и, собственно, должно сейчас сыграть правило: не забиваешь ты, забьют тебе. Луис Мурель на фланге. Финтит. Пас в центр. Здесь Васкес. Еще дальше Нзонзи. Нзонзи пас вперед на Эвера Банегу. Эвер Банега разворачивается. Пизарро. Здорово. Бен Ядер. 1-0. Весам Бен Ядер выводит Мүслима Сагимбаева вперед. Ну, собственно, с футбольным правилом не поспоришь. Не забиваешь ты, забьют тебе. Два стопроцентных момента не реализовал Артур Малинин. Если в эпизоде с первым выходом практически один на один, когда мяч попадал в штангу, там этот момент еще нельзя называть стопроцентным, но на 90%, наверное. Тот второй момент, когда полностью остались на рандеву Бен Арфа, пробивает Серхио Рико на месте. Когда полностью остались на рандеву Тимоти Виа и Серхио Рико, тогда должен был Артур забивать. Но голкипер Севильи потащил этот удар. Бен Арфа. Пас дальше. Меркадо здорово сыграл. И контратака может получиться Мүслима Сагимбаева. Эвер Банега, Бен Ядер, Нзонзи. Но вот Мүслим Сагимбаев не очень сильно любитель быстрых контратак. Он любитель вот так вот повозить мяч, отдать назад. Мурель пробивает. Адиоля на месте. И угловой зарабатывает Севилья на 24-й минуте встречи. Здорово с левой ноги пробивал Луис Мурель. И Альфонсо Адиоля. Именно ему доверяет Артур Малинин место в старте в ворот. Пизарро пробивает. Тиаго Силва дважды блокирует этот удар. Васкес.
Нзонзи, один из важных элементов в составе Севильи, Муслима Сагимбаева. Остается мяч у Севильи, но тут же потерял его Муслим. Бапе перехватил, Неймар. И вот сейчас может получиться что-то опасное у Артура Маринина. Виа, здорово, как выход один на один. На этот раз Артур Маринин уже не прощает Муслима Сагимбаева. И Хатем Бен Арфан на 27-й минуте счет на табло у нас сравнивает 1-1. К сожалению, снова вот эти повторы меня дико иногда раздражают из-за того, что не показывают полностью атаку, которая была. И там, конечно же, передача была просто невероятно крутая от, собственно, Тимоти Виа, который один из лучших в составе Артура Малинина. Здорово он отдал пас в разрез. Ну и Хатем Бен Арфа на этот раз уже, как я и сказал, Муслима не простил. Сколько уже можно? Бенедер. Что ответит Муслим Сагимбаев? Сейчас мы прям и увидим. Пизарро. Здорово. Бен Едер. Лишний, как мне показалось, пас. Был бы, я бы на этом месте, наверное, пробил. Но не факт, чтобы этот удар закончился голом. Потому что угол острый. Лаюн. Тем временем подача в штрафную. В падении пытался замкнуть эту передачу Виссам Бен Едер. Но здорово оборона Пари Сен-Жермен сыграла. И теперь уже в атаке Артур Малинин. Бен Арфа ошибается. Меркадо тоже ошибается. Здорово, Виат. Снова выход один на один. И 2-1. Артур Малинин вместе с 37-м номером Пари Сен-Жермен Тимоти Виа выходит вперед. Но этого парня не остановить. Я, наверное, здесь Америку не открою. Как я и сказал, это лучший бомбардир, безусловно, в составе Артура Малинина. И еще раз повторюсь, если бы мы вели какую-то статистику лучших бомбардиров, я думаю, что вот этот парень явно был бы в тройке. Это 100%. Просто невероятное количество голов забил Артур Малинин именно этим форвардом. Ну что ж, 2-1 у нас к 35-й минуте. Артур Малинин продолжает просто катком проходиться по всем соперникам турнира. Я напомню, что 5 матчей подряд Артур Малинин выигрывает на нашем турнире. Бен Арфа. Хороший пас в центр. Виа, но здесь уже его останавливают. Только, правда, с нарушением правил. Сонмен матчтың 38-ші минуты. Есеп 2-1. Артур Малинин сенсация жасауын одан жалғастыруда. Мүслім Сағымбаевты қазір 2-1 есепмен ұтуда. Мұның алдында 1-0 есепмен ұтылып жатқан болатын. Алайда Тимоти Виа секілді өзінің жас пері талантының арқасында қазір Мүслімнің екі аяғын бір етке тығуда. Тимоти Виа, Джордж Вианың ол екендігін айтып өттік. Бірнеше күн бұрын ғана Тимоти Виа ақш құрамасының сапында өнер көрсетіп алғашқы голын соққандығын айта кетуіміз керек. Ал Джордж Виа өздеріңізге белгілі Либерияның азаматы екендігін жақсы білесіздер. Қазір көріп отырғандарыңыздай Мүслім Сағымбаевтың шабуылы және 41-ші минутта есеп 2-2-ге теңесті. Артур Малининнің шеберлігі жақсы деңгейде, бірақ Мүслім Сағымбаев менімше бұл көрсеткіш бойынша қарсыластан жоғары тұрған ойыншы секілді. Франко Васкес 41-ші минутта есепті теңестіріп тастады, ал біз ары қарай ойынды тамашалауды жалғастырамыз. Бен Арфа мен Тимоти Виа соққан болатын. Иә, Виа енді жұлдызды жолақты елдің өкілі ретінде біз танитын боламыз. Сонымен Серхио Рико доп тойынға қоста. Карико, арғай Мигель Лаюн, Эвер Барнега және Мүслімнің шабуылы одын арғай жалғасын табуда. Васкес жаңа ғана гол соққан ойынша Стивен Зонзиге пас қалдырды. Эвер Барнега, қараңыздар, қалай допты қақпаның алдына дейін жеткізді, бірақ соңғы пас өтпей қалды. Және Тимоти Виа кезекті рет өз командасын алдыға шығаратын мүмкіндік бар. Солай болып шықты. Матчтың 45 минуттығы аяқталып, қосымша минуттар өтіп жатқан кезде міне осындай нәтиже тіркелді. Тимоти Виа қазір Криштиану Роналдудың стилінде бұл болды
ойлатқандығын айта кетуіміз керек. Тамаша гол, тамаша пас. Және аздап бұл жерде Мүслім Сағымбаев қорған шебін ұмытып кеткен секілді. Және кезектірет есепте артта қалып қойды. Ал бірінші тайм аяқталғанша бұл есеп өзгере ма жоқ па, ол әзірге белгісіз, өйткені өте аз ғана уақыт қалды. Әйседе Мүслімнің бұл матчта жеңіске жету үшін әлі толық қанда екінші тайм бар екендігін айта кетуіміз керек. Лайюн, Муриэль, Эвербанега алдында ойыншын алдап өтті, бірақ соңғы кезде көп доппен жүріп қойған секілді. Нәтижесінде бірінші тайм аяқталды. Есеп 3-2, әзірге Артур Малинин есепті алда келеді. Продолжается матч между Артуром Малининым и Мүслімом Сагимбаевым. Счет на табло 3-2 после первого тайма. Очень весело прошел. Прошли первые 45 минут виртуального времени, реального 6 минут. Ну и за эти 6 минут очень сильно порадовали нас, что Мүслім, что Артур Малинин. 3-2. Счет на табло. Впереди представитель Павлодара. Вот сейчас можно сравнивать Мүслима Сагимбаева, Пизаро. До удара все-таки дело не дошло. Вообще в первом тайме у Мүслима Сагимбаева какие-то невероятные проблемы были в обороне. 3 гола забил Артур Малинин в одинаковом стиле. Выходом 1-1. Еще дважды, я напомню, что не забил в самом начале игры. Итого 5 моментов, когда оборона Севильи просто дает футболистам Пари Сен-Жермен выход 1-1. Пизаро. Васкес разворачивается. Это 3-3. С левой ноги Васкес пробивает. Смотрим еще раз. 22 номер. Снова нам не показали полностью атаку. Ну да ладно, удар хотя бы мы увидели. На том спасибо. Франко Васкес на 53-й минуте делает счет 3-3. Мүслім Сагимбаев просто так сдаваться, естественно, не собирается. Даже перед таким соперником, как Артур Малинин, который, еще раз напомню, дорогие друзья, если вы вдруг не видели, не знаете турнирную таблицу, не смотрели прошлые матчи, представитель Павлодара 5 матчей подряд уже одерживает победу. Таким результатом может похвастаться разве что лидер турнира Олжас Есентаев и Ельжан Аманкильды, ну, где-то еще в первом круге. Нарушение правил тем временем зарабатывает Севилья. Есть изменения у Мүслима Сагимбаева. Дает установки он своим крайним защитникам оставаться сзади. Видимо, понимает Мүслім Сагимбаев, что вот эти вот выходы 1-1 ни к чему хорошему не приведут. И, собственно, лучше подстраховаться, чтобы все 4 защитника оставались на своей половине поля. Ну и меньше шансов тогда у Артура Малинина будет снова выйти 1-1. Что меняет Артур Малинин, мы, к сожалению, не видим. Мүслім Сагимбаева все устраивает в составе. Изменений вроде никаких нет. Только указание игрока. Ну, тем временем штрафной. 3 замены в составе Пари Сен-Жермен. Кавани, Дракслер, Роселсо выходят. Неймар, Бен Арфа и третий, я не успел увидеть, кто покидают поле. Нет, это было нарушение правил в атаке. И штрафной будет разыгрывать Артур Малинин. Тиаго Силва у мяча. Чего-то ждет Артур Малинин. Непонятно чего. Вот сейчас, наконец-то, изволил этот мяч разыграть. Крузова. Лос-Селс тут же ошибается. Первым касанием на поле только вышел. И тут же неточная передача. Искудера. Пас в центр. Здесь Стивен Зонзи, как и обычно. Пизаро. Хороший пас вперед на Бен Йедера. Но не догнал форвард Севильи эту сильную передачу. Ну и, собственно, свободным ударом будет вводить мяч в игру Артур Малинин. Будет делать это, естественно, Альфонсо
Ореоле. Прошли те времена, когда свободный удар разыгрывал защитник, центральный защитник. Но я бы с радостью сейчас посмотрел, если бы Тиаго Силва так выбил мяч далеко в центр. Пизарро. Эвербанега. И перехватывает все-таки Артур не начавшуюся атаку от Муслима Сагимбаева. А вот сейчас снова мог Эдисон Кавани выбежать один на один. Но, наконец-таки, Муслим Сагимбаев с этой передачей в разрез справился. И не дал Артуру такой возможности, чтобы снова испытать удачу против Серхио Рико. Штрафной зарабатывают футболисты Севильи, которыми управляет Муслим Сагимбаев. Друзья, не забывайте подписываться на наши соцсети. ВКонтакте, в Инстаграме, в Фейсбуке, ну и, собственно, на Ютубе. Канал называется Сетанта Про Лиг. Там уже практически 5000 подписчиков. Там вы сможете наблюдать матчи в записи, если вдруг в эфире Сетанта Казахстан вы пропустили. Ну и, собственно, мы каждую неделю еще выпускаем программу о нашем турнире, где рассуждаем, кто как сыграл, ну и какие у каждого фифера возможности для определенных задач. Бен Еде, пас в центр, Мурьель. Смещается Мурьель, передача не прошла, Тиаго Мота здорово сыграл, Ло Селсо. Адриан Ребьо, Тимоти Виа. В два форварда начал играть Артур Малинин. Эдисон Кавани пробивает Серхио Рико. Сейчас спасает. Если бы не Серхио Рико, 4-3 на табло явно было бы уже. Но Эдисон Кавани, не сказать, что прям удар получился идеальным. Но голкипер все-таки этот мяч потащил. Я думаю, будь вместо Эдисона Кавани тот же Тимоти Виа, возможно, мяч все-таки в угол приземлился. Эвербанега. Бен Едер. Пас пяткой не прошел. 73-я минута встречи у нас. Счет на табло по-прежнему 3-3. Я қадырменді көрермендер, өтте тартысты матчтың куәгері болудамыз. Және Мүсілім Сағымбаев өзі үшін аса сәтсіз өтіп жатқан матчтың сарынын бұра білді. Жалпы кездесудің басшағы Мүсілім үшін жақсы басталған болатын. Алайда одан кейін өздеріңіз көріп отырғандай Артур Малинин екі рет есепте алдыға шыққан, бірақ екеуінде де Мүсілім Сағымбаев таразыбасын теңестірді. Ал 74-ші минутта қазір түптің түбінде алдыға шығып отыр. 3-4. Супер нәтижелі матчты тамашылаудамыз. Және алда әлі уақыт бар екендігін ескеретін болсақ, мұнымен әлі тоқталмайтын секілді. Қазір біз Мүсілім Сағымбаевтың өзгерістерін көріп отырмыз. Ойыншылар алмастыру жағынан. Ал бұл ретте әрине Артур Малининді өз өзгерістерін жасағандығы белгілі. Бірақ ол қалай болатындығын қазір білеміз. Қандай ойыншыларды алаңға шығарды, қандай тактикамен ойнайтындығы. Өйткені қазір Артур Малининге тың ойыншылар қажет. Және тек қана қажет емес, сондай гол соғулары қажет олардың. Артурдың ендігі мақсаты бірінші рет әрине таразы басын теңестіру. Содан кейін ғана ол жеңіс туралы ойлайтын болады. Ал Севильяның кіші. Севилья бұл жерде осы жеңісті есеп тұстап қалуының өзі жеткілікті болмақ. Үш ұпай алу үшін Зонзи қазір көріп отырғандарыңыздай Мүсілім Доппен, Лайун, Роке Меса, Пизарро, тағы да Лайун және сол ғанатты бос тұрған аймаққа допты тастады. Эскудеро бар бұл жерде, Пизарро және кезекті шабуылды бастауда. Бен Едер алдыңғы шепте. Бірақ Ло Челсо дер кезінде допты тартып алып кетті. Және қазір өз командасының шабуылын бастап жіберген болады. Бірақ Карикодан айналып кет алған жоқ. Мүсілімнің шабуылы. Бен Едер. Тиаго Мота болмаған кезде қазір Мурьель қақпашымен бетпе-бет шығатын мүмкіндікке ие болған еді. 81-ші минут өтуде. Юлиан Дракслер. Сол қанатқа пас. Вея, Дракслер, Вея, және қақпаға бақытталған соққы бұл жерде әрине
аздап тым асығыстық жасап қойған секілді Артур Малинин. Өйткені ода уақытта кеңістікте бар болатын алдында басқаша соққы бағыттағанда мүмкін біз таразы басы теңесетін сәтті көрермедік. Әлі де есеп өзгерсіз. Кимпембе, Ло Чельсо, Кюрзава, Веяның паса Эдинсон Кавани қақпаға және соққы бағыттайтын аймаққа шыққан болатын. Алайда бұл жерде де кереметтей сәттілік оған жолдас бола қойған жоқ. Меркадо допты қорған шебінде тартып алды. Роке Меса, Эвер Банега, Сарабия. Оң қанатпен қазір Эвер Банега шабуыл жалғастыруда, бірақ Кимпембе қорған шебінде тағы да керемет ойын өткізді. Орталыққа келе жатқан допты қайтарып тастады. Рабио, Кавани. Уақыт соңына жақындап келе жатыр. Ал біз әлі де есеп айырмасы теңесетінді көрер емеспіз. Сарабия. Доппен жаңа алаңға шыққан ойыншылардың бірі Тиаго Силва допты командасына қайтарған, бірақ тым асығыс шешімдердің арқасында Артур қазір допты жиі жоғалтып жатыр. Бұл әрине Мүсілім Сағымбаев үшін үлкен сый екендігі белгілі. Қосымша минуттар өтуде. Кавани, Вея, Кавани. Және бұл тамаша мүмкіндіктердің бірі, таразы басын теңестіретін, бірақ Серхио Рико қайтарды. Ал Веяның соққысы тіптен қақпадан қиыс кетті. Қараңыздар, міне мынадай тамаша мүмкіндікті жіберіп алу, әрине бұдан кейін енді Артур өзінен басқа ешкімге өкпелей алмайды. Серхио Рико допты ойынға қосатын болады қазір. Асықпайды бұл ретте, әрине уақыт аздап болса да өтіп жатыр. Және біз матч аяқталатын сәтке келіп жеттік. Эвер Банега. Және ойын аяқталды. Аса тартысты кездесуде Мүсілім Сағымбаев Артур Малининді 4-3 есебімен жеңіп, кезекті 3 ұпайына қол жеткізді. Бұл жеңісімен біз Мүсілімді құттықтаймыз. Ал Артур менімше бұл матчта өз жеңілген секілді, өйткені кездесудің соңына таман бірнеше гол соғатын мүмкіндіктері болғандығын көріп өттік. Ал бізде әлі алда кездесулер бар. Солардың бірі қазір өтетін болады. Елдар Құлшыманов Жәнібек Сәліммен кездесу өткізбек. We've all been waiting for. Here we go.